Иван Шухов атындағы орталық қалалық кітапхананың қорында 60 мыңнан астам кітаптар бар. Біздің кітапханадағы әдебиеттер барлығын арналған. Өлеңдер мен әңгімелер, комикстер, тарихи романдар, қиял ғажайыптар, энциклопедиялар мен сөздіктер, газет журналдар мен электрондық оқулықтар. Сонымен қатар сіздің қызметіңізге коворкинг орталығы жұмыс істейді. Атындағы кітапхана поэзия мен әдебиет театрландырылған кештер, музыкалық және тағы да басқа шаралар өткізеді. Шаралар екі тілде түрлі мерекелік және мерейлік даталарға орайластырылған. Қазіргі заман талабына сай біз онлайн қызмет көрсетуге көштік. Кітапхана сайтында интернеттегі кітаптарды ұзарту және кітапханашынан сұрау қызметтері қолжетімді болды. Сайттың электронды кітапхана бөлімінде ересектер мен балаларға арналған көркем шығармалардың толық мәтіндерімен танысуға болады. Қала тұрғындары Абай көшесінің бойындағы аялдамаларда орналастырылған QR-кодтардың көмегімен қазақ классигі Абай Құнанбаев шығармашылығымен таныса алады. Зағип және нашар көретін азаматтарға арналған арнайы кітапхана солтүстік Қазақстан облысы көзі көрмейтін мүмкіндіктері шектеулі адамдарға қызмет көрсететін жалғыз кітапхана. Ол Жастар Кент ауданында орналасқан. Арнайы кітапхана Қазақ соқырлар қоғамымен ынтымақтасады. Олардың бірлескен жобасы общение клубын құру болды. Кітапхананың жас оқырмандарын Кабачу жастар клубы біріктірген. Клуб жұмысының сәтті бағыттарының бірі көркем шығармаларына негізделген театрландырылған қойылымдары. Былғары зауыты кентінің тұрғындарына нөмір 1-ші кітапхана қызмет көрсетеді. Әсіресе нөмір 12-ші орта мектептің оқушылары мен оқытушылары үшін ыңғайлы. Нөмір 2-ші кітапхана қалалық мәдениет үйі ғимаратының 2-ші қабатында өз есігін айқара ашты. Жақсылықты жасап, басқаларға үлгі бол жобасы қарт адамдар үшін жасалған. Іс-шаралар жанды музыканың сүйемелдеуімен шай ішіп, жайлы әрі жылы атмосферада өтеді. Денім сау болғым келеді дәрістер топтамасы салауатты өмір салтын насихаттауға бағытталған. Дәрігермен қызықты кездесулер қарт адамдарға денсаулық және оны сақтау тәсілдері туралы көптеген жаңа пайдалы нәрселерді білуге мүмкіндік береді. Сәбит Мұқанов атындағы облыстық қазақ музыкалық драма театрының 20 жылдығына орай театр және кітап оқу арқылы бірлескен жобасы басталды. Оның мақсаты жас оқырмандарды театр қызметімен және театр өнерімен таныстыру. Біздің кітапхана жүйесі мәдени және қоғамдық ұйымдармен белсенді жұмыс істейді. Олардың ішінде қалалық ардагерлер кеңесі, облыстық тарихи өлкетану мұражайы, Абылай хан резиденциясы, Қазақ драма театры, облыстық қуыршақ театры, Николай Погодин драма театры, қаланың діни бірлестіктері, жастар ресурстық орталығы және өнер мектебі бар.